Қайырлы күн балалар, бүгін сендермен 3-ші сынып 51-ші сабақты өтетін боламыз. Сабақтың тақырыбы шамалар арасындағы тәуелділікке берілген есептерді шығару. Бірінші тапсырма есепте жауабын кем өретімен атасаң, уақыт туралы мақалды оқисың деп тұр. Бірінші амалдарды орындауымыз керек. Мысалы, біріншісі 9 көбейту 7 63-ке тең болады. 6 көбейту 9 54-ке тең, 7 көбейту 8 56-ға тең, 8 көбейту 8 64-ке тең. Бізге айтып тұр, жауабын кем өретімен атасаң деп тұр. Яғни үлкеннен кішісіне қарай жазуымыз керек. Бұл жерде ең үлкен 64 саны, одан кейін 63 саны, одан кейін 56, ең соңында кішкентай санымыз 54 саны. Енді осы сандар бойынша сөздерді мақалды құрастырайық. 64 саны, яғни 8 көбейту 8 1 минутта деп тұр. Бірінші 1 минутта деп жазамыз. Одан кейін 63 саны, яғни ол 9 көбейту 7 бос жіберсең деп тұр. Бос жіберсең. Одан кейін 56 саны 1 сағатта, 7 көбейту 8 1 сағатта, одан кейін 6 көбейту 9 жоғалтасың. Сонда мақалды оқитын болсақ, 1 минутта бос жіберсең, 1 сағатта жоғалтасың. Келесі екінші тапсырма. Жалпы массаны бір заттың массасын, заттың санын қалай табатынын есіңе түсір деп тұр. Яғни бұл жерде формулалар берілген үшбұрыштардың ішінде мысалыға Ж деп отқанымыз ол жалпы масса, М деп отқанымыз масса, С деп отқанымыз саны. Енді Ж, яғни жалпы массаның формасын табу үшін Ж тең болады масса көбейту санына. Келесі массасын табатын болсақ, жалпы массаны бөлеміз санына. Келесі санын табатын болсақ, жалпы массаны бөлеміз массасына. Келесі үшінші есеп. Бірдей 9 жәшікте 54 килограмм жүзім бар. Сондай 3 жәшікте қанша килограмм жүзім бар деп тұр. Яғни бір жәшіктің массалары бірдей деп тұр. Сандары біріншісінікі 9 жәшік, екіншісінікі 3 жәшік. Біріншісінің жалпы массасы 54 килограмм, біз екіншісінікін табуымыз керек. Енді біз алдымен массалар бірдей деп тұр. Массасын табатын болсақ, жалпы массаны бөлеміз санына. Жалпы масса бізде 54 килограмм, ал саны 9 жәшік болып тұр. Екеуін бөлетін болсақ, 6 килограмм екен. Яғни екеуінің де бір жәшіктің массасы 6 килограммға тең болып тұр. Енді жалпы массасын табатын болсақ, массаны көбейтеміз санына. Жалпы масса бізде 6 килограмм шықты, ал саны 3 жәшік деп тұр. Сонда 6 килограммды 3 жәшікке көбейтетін болсақ, 18 килограмм. Жауабы 3 жәшікте 18 килограмм жүзім бар. Келесі төртінші тапсырма. Кесте бойынша есептер құрастырып, оларды шығар. А нұсқасын шығарамыз, яғни бір жәшіктің массасы бірдей деп тұр. Саны біріншісінікі 6 жәшік, екіншісінікі 9 жәшік, жалпы массасы 48, екіншісінікі белгісіз. Біз алдымен бір жәшіктің массасын тауып аламыз. Массаны табу үшін жалпы массаны бөлеміз санына. Жалпы масса бізде 48 килограмм, саны 6 болып тұр. Сонда жалпы массасы 8 килограмм болады екен. Енді жалпы массасын табу үшін массаны көбейтеміз санына. Бізде массасы 8 килограмм, саны 9 екенін көбейтетін болсақ, жалпы 72 килограммға тең екен. Сонда жауабы 5 жәшік 72. Сонда жауабы 9 жәшік 72 килограммға тең. Келесі А нұсқасында бір жәшіктің массасы біріншісінікі белгілі 9 килограмм, екіншісінікі белгісіз болып тұр. Сандары бірдей тұр, жалпы массалары екеуінде де белгілі болып тұр. Енді біз алдымен санын тауып алуымыз керек, яғни екеуінде де бірдей болып тұр. Сонда санын табатын болсақ, жалпы массасын бөлеміз массасына. Жалпы масса 72 килограмм, массасы 9 килограмм екеуін бөлетін болсақ, сонда саны 8-ге тең болады. Енді мына жерде екіншісінің жалпы массасын табатын болсақ, массаның формасы жалпы массаны бөлеміз санына. Жалпы масса бізде екіншісінікі 56, ал саны 8 деп тұр. 56 килограммды 8-ге бөлетін болсақ, 7 килограмм болады. Келесі Б нұсқасын қарайтын болсақ, бір жәшіктің массасы екеуінде де белгілі 6 килограмм, 9 килограмм, сандары біріншісінікі белгілі, екіншісінікі белгісіз, жалпы массалары белгісіз болып тұр. Біз алдымен жалпы массасын тауып аламыз, себебі бірдей деп тұрғандықтан. Жалпы массасының формасы масса көбейту саны. Бізде массасы 6 килограмм, саны 6 деп тұр. Енді екеуін көбейтетін болсақ, 36 килограмм, яғни жалпы массасы 36 килограмм. Енді мына жерде екіншісінің санын табатын болсақ, санының формасы жалпы массасын бөлеміз массасына. Жалпы массасы бізде 36 килограмм болды, екіншісінің массасы 9-ға тең, сондықтан да 36-ны 9-ға бөлсек 4-ке тең. Жауабы 4 жәшігіміз
4 жәшігіміз 9 килограммға тең болады екен. Келесі 5-ші тапсырма бізге берілген А нұсқасында өрік тосабын қайнату үшін 9 килограмм қант, ал бүлдірген тосабы үшін 12 килограмм қант қажет болды. Егер бір қапшықтың массасы 9 килограмм болса, онда қанша қапшық қант жұмсалады деп тұр. Яғни өрік тосабын қайнату үшін 9 килограмм қант керек екен, ал бүлдірген 12 килограмм қант деп тұр. Бір қапшығымыз бізде 3 килограммға тең деп тұр. Бізге жұмсалында қанша қап деп тұр. Енді біз алдымен 9 килограмм қантты бір қапшығымыз 3 килограммнан тұратын болса, 9-ды 3-ке бөлеміз, сонда 3 қап өрік бар екен бізде. Енді осы 12 бүлдірілген 12 килограмм болып тұр. Сонда 12-ні 3 қапқа бөлетін болсақ, сонда 4 қап бүлдірген екен. 4 қап бүлдірген. Енді жалпы барлығын табатын болсақ, 3 қапқа 4 қапты қосақ, 7 қап, сонда жауабы 7 қапқа тең болады. Келесі А нұсқасына қарайтын болсақ, көкөніс сатушы асқабақты 1/6 бөлікке бөлді. 6-дан 1 бөлігін сатты. Егер асқабақтың массасы 12 килограмм болса, онда қанша килограмм асқабақ қалды деп. Яғни бұл жерде біз бөліктерді санайтын болсақ, 1, 2, 3, 4, 5, 6 бөлігіміз бар екен. Осы 6 бөліктен 1 бөлігін сатты деп тұр. Жалпы осы 6 бөлігіміз 12 килограммға тең деп тұр. Енді осы 6 бөліктің 1 бөлігі неше килограммға тең екенін табу үшін 12-ні бөлеміз 6-ға, оны көбейтеміз 1-ге. Сонда мына жердегі 1 бөлігі ол 2 килограммға тең екен. Әрқайсы бөлігі 2 килограммға тең болып шығады. Жалпы бізде енді 12 килограмм бар. Мына 1 бөлігі сатылса, 2 килограмм сатылса, сонда бізде 10 килограмм қалды. Келесі Б нұсқасына қарайтын болсақ, сызбаға қарап кері есеп құрастыр деп тұр. Яғни бұл жерде бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бөлік бар. Біз оған есеп құрастыратын болсақ, бізде 6 бөлік бар. Осы 6 бөліктің сатылды 6-дан 1 бөлігі сатылды. Енді 6 бөлік бар, бізде осы 6 бөліктің 6-дан 1 бөлігі сатылды, ол 2 килограммға тең деп тұр. Қалды 10 килограмм. Асқабақтың жалпы массасы неше килограммға тең деп тұр. Осылай есеп құрастырсақ болады. Енді бізде сатылғаны 2 килограмм болса, 10 килограмм қалған болса, жалпы массасын табу үшін 10-ды 2-ге қосамыз, сонда 12 килограмм болды. Мына 1 бөлігі 2 килограмм болса, 6 бөлігі 12 килограммға тең болады екен. Келесі 6-шы тапсырма өрнектердің мәнін тап деп тұр. Бірінші есепке қарайтын болсақ, бұл жерде бірінші азайту амалы, одан кейін көбейту амалы болады. Сонда жауабы 8-ге тең болады. Келесі бірінші бөлу амалы, одан кейін азайту амалы болады. Жауабы 11-ге тең болды. Келесі бірінші жақшаның ішіндегі азайту амалы, одан кейін бөлу амалы, жауабы 8-ге тең болды. Келесі бірінші көбейту амалы, одан кейін азайту амалы орындалады. Жауабы 1-ге тең болды. Келесі бірінші бөлу амалы, одан кейін азайту амалы, жауабы 12-ге тең болды. Келесі бірінші жақшаның ішіндегі азайту амалы, одан кейін бөлу, 27-ні 9-ға бөлсек 3-ге тең болады. Келесі бірінші жақшаның ішіндегі қосу амалы, одан кейін бөлу амалы, жақшаның ішіндегі амалды қосатын болсақ 81, оны 9-ға бөлсек 9-ға тең болды. Келесі бірінші бөлу амалы, одан кейін көбейту амалы. 17-ні 2-ге бөлсек 7, оған 1-ді көбейтсек 7-ге тең болады. Келесі бірінші азайту амалы, одан кейін бөлу амалы. 48-ден 8 азайтсақ 40-қа тең, оны 8-ге бөлсек 5-ге тең болады. Келесі 7-ші тапсырма бізге берілген бөлшектерді өсу ретімен орналастырып мақалды оқы деп тұр. А нұсқасы. Енді бұл жерде өсу ретімен болса, ең кішкентай саннан бастап үлкеніне қарай жүреміз. Яғни бұл жерде барлығының бөлімдері 1 болып тұр, яғни барлығы 14-ке тең болып тұр. Сондықтан да алымына қарап біз есептейміз. Сонда алымында ең кішкентай сан 1, одан кейін 3, одан кейін 8, одан кейін 12-ке тең болды. Енді 1 бөлінген 4 уақыт болады, ал 1 бөлінген 3 дегеніміз ол бізді болады, бізді. Одан кейін 8 бөлінген 14 күтіп, одан кейін 12 бөлінген 14 тұрмайды. Сонда мақалымыз уақыт бізді күтіп тұрмайды. Келесі Б нұсқасында бұл жерде дәл сондай өсу ретімен жазуымыз керек. Сонда бұл жерде ең кішкентай санымыз барлығының бөлімдері 12 болғандықтан бөлімдеріне қарамаймыз. Ең кішкентай сан 1, одан кейін 3, одан кейін 5, 9, 11 сандар. Енді 1 бөлінген 12 деп отқанымыз 12 уақыт, одан кейін 3 бөлінген 12 тас, одан кейін 5 бөлінген 12 екеш, одан кейін 9 бөлінген 12 тасты да,
Одан кейін 11 бөлінген 12 тоздырады. Сонда мақалымыз уақыт тас екеш, тасты да тоздырады. 8-ші тапсырма жақшаларды теңдіктер дұрыс шығатындай қой деп тұр. Біріншісіне қарайтын болсақ, 8 қосу 40 бөлінген 8 азайту 3 көбейту 2 тең 0 деп тұр. Барлығы бірде, тек қана біз амалдардың орындалу ретін құрастыруымыз керек. Сонда бірінші бұл жерде қосу амалы, одан кейін екінші көбейту амалы, үшінші бөлу амалы, одан кейін азайту амалын орындайтын болсақ, сонда 8-ді 40-қа қоссақ 48, оны 8-ге бөлеміз 6-ға тең, ал 3-ті 2-ге көбейтсек 6-ға тең, сонда 6-дан 6-ны азайтсақ 0-ге тең болады. Келесі екінші амалда бірінші жақшаның ішіндегі азайту амалы, одан кейін бөлу амалы, одан кейін көбейту амалы, одан кейін қосу амалы орындалады. Енді бұл жерде 8 мен 40-тың өзін жазып аламыз. 8-ден 3-ті азайтсақ 5-ге тең, одан кейін 2-ні жазамыз. Одан кейін барып 5-ге бөлеміз 8-ге тең болады, ал 8-ді 2-ге көбейтсек 16. 16-ға 8-ді қоссақ 24-ге тең болады. Ал үшінші амалға қарайтын болсақ, бірінші бөлу амалы, одан кейін азайту амалы, одан кейін үшінші көбейту амалы, төртінші қосу амалы орындалады. 40-ты 8-ге бөлсек 5, 5-тен 3-ті азайтсақ 2-ге тең болады. Сонда 8, 2, мына жерде жақшаның ішіне 2 шықты, оған мына 2-ні көбейтеміз, 4-ге тең, ал 4-ге 8-ді қоссақ 12-ге тең болады. Сонымен бүгінгі 3-ші сынып 51-ші сабақ аяқталды. Видеоға лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.